Қайырлы күн, сіздерге дәл осы прайс-листтің жасалу жолын көрсететін боламын. Бұл прайс-листті сіздер Инстаграмдағы актуальный обложка бөлімінде прайс деген жерлерге қойсаңыздар, өздеріңіздің қызметтеріңіздің ақысын осылай жазып қойсаңыздар өте ыңғайлы. Ол үшін Canva приложениесіне кіріп, сіздер бұл жақтан идеяны, дайын макеттерді, шаблондарды алсаңыздар болады. Осылай астыға қаратай тартқан кезде көптеген шығады. Презентация, фотоколлаж, логотипы деген сияқты, плакаты деп. Сол сияқты астыға қаратай жүре бересіздер. Сол жерде Pinterest деген бар. Сол жерден бірінші менің көзіме көрініп тұр прайс-лист. Кәдімгідей минималистік тұрғыда жасалған прайс-лист. Астыға мүмкін бассаңыздар, ары қаратай тағы да шаблондар шығып қалар. Про версиясы болмаса, ары қаратай ете бересіздер. Идеяны іздеу үшін Pinterest приложениесіне кіріп, сіздер поискке, например, прайс-лист дизайн, прайс-лист шаблоны деген сияқты іздесеңіздер, поискіне жазып, өте көптеген прайстар шығады. Қарасаңыздар, мінекей тоже дайын шаблондарын алсаңыздар болады, бірақ бұл жақта авторлық құқық қорғалғандықтан көбінесе енді алуға болмайды. Сондықтан бір өздеріңізге ұнаған прайс-листтің осылай макетін аласыздар да, осыған ұқсастырып өзіңіздің қызметтеріңіз жасасаңыздар болады. Например, ИП ашу 5000 теңге деген сияқты ше. Компьютердің суреттерін қойып, иконкаларды қойып, немесе жаңағыдай салон болса, бьюти салон деп мінекей, например, тұр. Немесе прайс деп просто услугаларыңыздың аты жөнін және жанына бағасын жазып қойсаңыздар болады. Осылай шаблондарды алып өзгертіп, өздеріңіз қалауларыңызға қаратай. Көптеген мінекей қарасаңыздар, өте көп дизайн бар. Осыған ұқсастырып, артындағы фон өзгертіп, немесе шрифттарын өзгертіп, өз қалауларыңыздан қаратай, салон красоты деп, немесе массаж деген сияқты барлығын жасай бересіздер. Дәл қазір мен мына жерден өзіме ұнайтын бір прайс-листті іздеп жатырмын. Сол прайс-листке ұқсастырып, қазір жаңа бірінші көрсеткен прайс-листті жасап көрсетемін. Мінекей осы бірінші тұрған прайс-лист. Тура осыны қайталасақ та болады, бірақ бұл тоже басқа бір кісінің жұмысы болғандықтан, тоже осыған тек қана ұқсастырып мен жасайтын боламын. Ең бірінші оған біз студия приложениесіне кіреміз. Студия приложениесіне асқаннан кейін өзімізге қажетті оң жағымыздағы плюсик батырманы басып, қажетті размерді аламыз. Портрет размері, немесе сіздер распечатка шығаратын болсаңыздар, соның размерімен келтіріп алсаңыздар болады. Потом имидж деп бізге артқы фонға қоятын бір сурет керек. Ол суретті біз тоже Pinterest'тен алсақ болады, немесе жаңағыдай сток видео, сток фотолар салатын, яғни авторлық құқығынсыз салатын сайттардан көшіріп алсақ болады. Мен оны тоже Pinterest'тен алдым, осы фотоны. Осыны алып келіп image дегенмен галереядан әкеп қоямыз. Сосын кейін фотоның үстін басып, осы слойдан астындағы фонға қара түс береміз. Одан кейін фотоны алып, блюр, кішкене блюрді беріп, опаситин азайтамыз. Яғни артында қара фонмен кішкене қаралау болады. И блюрді берген кезде осылай ползунокты тартып, кішкене бұлыңғыр болады. Қарасаңыздар, енді тексттарды бастап жазамыз. Яғни басынан прайс-лист, қандай услуга, например, бухгалтерский услуги деген сияқты қылып, мен мына жерге прайс-лист маникюр, яғни қолға жасалатын маникюрдің бағаларын жазып қоятын боламын. Осылай ыңғайлап әкеліп орналастырасыздар жоғары жағына, яғни прайс-лист деген өте жоғары жағында тұрады, білесіздер. Сосын жанына услуганың қандай түріне керек жазамыз, яғни мен маникюр деп жазам қазір. Маникюр деп жазғаннан кейін тоже жоғары жағындағы птичканы басып сақтап аласыздар. Астынан шрифттарында келтіріп, өзіңізге ұнаған шрифтпен қоясыздар. Фонт деген жерде тоже бұл шрифттар менде каналымда бар, телеграм каналда. Яғни сіздер подписка жасасаңыздар, бұл шрифттардың барлығын тегін ала аласыздар. Осылай орналастырғаннан кейін астында мінекей мына жерде экспресс деп тұр екен. Соны қазір фотосын қойып, осылай дөңгелектеп қиып жасайтын боламыз. Тоже бұл фотоны, алғашқы тұрған фотоны жаңағы Pinterest'ке кіріп,
астындағы лупаның суретін бассаңыздар, тура сол суретті Pinterest'те тауып алсаңыздар болады. Мен соған ұқсас визуальный деп тұр ғой, сол осылай екі жан-жағынан тартып ұстап бассаңыздар, астында визуальный поиск деп шығады. Яғни сол суретке ұқсайтын фотоларды шығарып береді Pinterest. Осы жақтан бір қазір мен өзіме ұнайтын бір фотоны көшіріп аламын. Енді маникюр мамандары кешіріңіздер, мен маникюр туралы ештеңе білмегендіктен просто ұқсас фотоны алып сіздерге примерно көрсетіп жатырмын. Мына кроп дегенмен қиясыздар, кастомиз жанға оң жаққа тартсаңыздар циркуль деген шығады. Осы циркульді менен домалақ қылып кесіп аламыз. Объектіні туралап ортаға қойып, кішкене жан жақтарын дұрыстап осылай домалақтап кесіп аламыз. Жоғары жақтағы птичканы бассаңыздар кесіледі. Осылай екі жағынан ұстап тартып орналастырамыз. Орналастырып қойдық. Енді жанындағы текстін жазамыз. Яғни ол менде экспресс деген текст болады. Осылай шрифттардың арасынан енді бұл жерге кішкене адамдар тез оқи алатын, түсініксіз шрифт емес, рукописный деген сияқты. Ондай емес, бір тез оқылатын, адамның көзіне жақсы түсетін, читабельный дейді ғой, сондай шрифттің түрін таңдап алып қоямыз. Мына жақтан bookman.kz деген шрифтті таңдадым. Оқылуы тез, жақсы. Плюсик деген птичканы басып сақтап аламыз. Одан кейін осыны үстін бассаңыздар бір рет астынан шығады, яғни оны дублировать ету немесе қию, өшіру деген сияқты. Осы дублировать етіп, астындағы комби без маникюр деген сөзді қазір жазамыз. Оны жазғаннан кейін тоже осы үстіндегі жаңағы экспресс деген сөзбен астындағы мына сөз екеуісі бірдей, бір шрифт болу керек. Немесе екі түрлі шрифт қойсаңыздар болады, бірақ макетте мынандай тек қана екіден артық шрифт пайдаланбағандарыңыз дұрыс. Осылай тоже размерін әкеліп кішкене жақшаға алып реттестіріп қоямыз. Потом жанына енді бағасын жазамыз бұның. Басқа да тоже элементтер пайдалансаңыздар болады, бірақ көп элементтерден гөрі осылай фотосы, аты және де бағасы тұрған ыңғайлырақ адамдарға. Енді бағасын жазамыз да келесі элементтерін қоя береміз. Екі жағынан тартсаңыздар размері қысқарады, размері кішірейеді. Осылай қарастырып қоямыз. Келесі элементтерді қоя береміз. Келесте тоже фотолар қою керек бізге. Ол үшін мына жердегі экспрессте тұрған ең бірінші маникюрдің суреті бар ғой. Сонына слойдың басасыздар да сол суреттің үстін басып дублировать етесіздер, астыға қаратай тартасыздар, потом птичканы басып сақтап аласыздар. Екінші рет қайтадан сол суреттің үстін басқанда үстінен шығатын edit, replace деп, сол replace'ті басып сіздер галереядан уже сақтап алған фотоларыңызды әкеп қойсаңыздар, автоматически ол уже кесіледі, көріп тұрғандарыңыз. Просто екеуісінің орнына ауысады. Жаңағындай кроп деп кіріп, қысқартып, размерін кішірейтіп жатпайсыздар, сразу ана фото сияқты болып келеді. Мынау replace деген бассаңыздар, Вот осылай қоя бересіздер. Келесі сөздерді жазамыз. Дәл осы нәрселерді қайталаймыз, яғни сөздер жазған кезде барлығын слойды басып, осылай сөздің үстін басамыз, дублировать етеміз. Одан кейін астыға тартып, осылай сары сызықтармен, яғни линиялар шығып отырады, сол линиялармен дұрыстап, бағаларын жазып, аттарын жазып, фотоларын қойып, осылай барлығын жазып шығамыз. Бірнете бір размермен барлығын әдемі етіп. Ешқандай қиындық жоқ. Слойдың үстін басасыздар, дублировать етесіздер жаңа керекті элементті. Содан кейін үстіне қайтадан изменить етіп жасап бересіздер. Ендігі бізге керекті ол яғни WhatsApp-ын, номерін, адресін қойсақ болады. Ол үшін Google-ға кіріп, WhatsApp икон PNG деп жазсаңыздар, осылай WhatsApp-тың қалай дейді, WhatsApp элементінің
осылай логотипінің PNG файлын тауып алсаңыздар болады, өзіңізге керекті. Көптеген сайттарда мінекей PNG-сі шығады, яғни артқы фонсыз фотосы арнау жағында клетка сияқты болып тұр. Вот солар PNG. Бір сайтқа кірдік, мына жерде City PNG дегенге соны астыға басасыздар да, сайтты тартып отырсаңыздар, астында скачать деген батырма тұрады, соны басып өздеріңіз сақтап аласыздар. Галереяларыңыз ол сақталады. Тоже бұл сайтта PNG3 сияқты тек безілмейді, бір күнге тек бір ғана фотоны сақтай алады екесіздер. Осылай уже галереяға сақталды жаңағы иконкамыз. Енді бұны алып келіп ошақ қоямыз. Image дегенді басамыз, жаңағы иконкамызды әкеліп тартып қоямыз екі жағынан. Тоже размерін кішірейтеміз. Қарасаңыздар, бұл уже қара болып тұр. Қара, мендегі фон тоже қаралау, ол көрінбейді. Сондықтан қазір бұны біз бояймыз. Сейзбен ползунокты екі жағына плюс-минусты басып отырып, үлкейтіп кішірейтеміз. Потом аяқта тинт деген бар. Яғни бояу, колор ақты басамыз, опаситиін 100-ге апарған кезде ол мінеге қарасаңыздар әппақ болып шыға келеді. Енді WhatsApp номерін осы жерге қалдырамыз. Примерно өстіп жаза салайын WhatsApp номерді. Птичканы басып сақтайсыздар. Тоже осы bookman.kz деген шрифтта қарасаңыздар, тек қана екі түрлі шрифт пайдаландым мен. Осы размерін кішірейтіп әкеліп қоясыздар. Енді тоже самый сіздерге енді адрестің PNG-сі керек болады. Қарасаңыздар, мына жерде адрес тұр тоже. И адрестің иконкасын алып келу үшін тоже Google-ға барасыздар да қазір. Енді біз WhatsApp икон PNG деген орнына WhatsApp-қа location деп жазамыз. Картинки бөліміне кірген кезде Google-да тоже осылай көптеген локацияның иконкасы шығады. Өзіңізге ұнаған үстін басып сайтқа кіресіздер да, перейти деп. Наверное, PNG3 ұнады маған. Үстін PNG деп басып, бесплатная загрузка дейсіздерді. Яғни тоже күніне тек біреу ғана скачать етіп алуға болады бесплатный түрде. Осылай скачать етіп аласыздар. Потом слойдың үстін басасыздар, қайтадан макетке барып, жаңағы WhatsApp-тың иконкасын үстін басып дублировать етесіздер де. Артқа қаратай тартасыз, астыға қаратай тартасыздар. Әрбір элементті орнынан жылжытқан сайын осылай сары түсті рамкалар шығып отырады. Соның бойымен қарап, жаңағы локациямызды әкеліп, сол элементтің жаңағы WhatsApp-ымызды екінші дублировать еткен үстін басасыздар да, төбесіне қарасаңыздар replace деген шығады. Соны бассаңыздар, автоматически локация уже әппақ болып, жаңағыдай opacity 100 болып сразу шықты. Екінші рет жасап жатпайсыздар, қайталап. Потом тоже WhatsApp номерді копировать етіп алып, яғни размер барлығы бірдей болу үшін дәл осының үстін сіздер уже адрес қылып өзгерте бересіздер. Дублировать еткеннің бір жақсы сол, ешқандай тағы да размерін жасап, оның цветін өзгертіп, басқа шрифт таңдап олай қиналмайсыздар да, сразу сол шрифтпен, сол размермен жасап бересіздер. Тоже ыңғайлап осылай әкеліп қоямыз. Мына сары линиялардан қашпаймыз, сол сары линияның бойымен жасаймыз. Мінекей біздің макетіміз дайын болып қалды. Енді бізге соңғы штрихтарын қою керек. Ол үшін график бөліміне кіріп, library-ға барсаңыздар, осылай базалық чипстар, яғни базалық рамкалар сіздерге тегін беріледі. Осы домалаған ішінен таңдап алып, тартып әкеп, мынаның сыртына рамка сияқты қоясыздар. Колоры оның ақ немесе қара деп таңдасаңыздар болады. Потом оң жаққа тартқаннан кейін аяқта наджи деген бар, яғни ол оңға солға жылжытып, яғни рамкасын толық анықтап дәу қылып көрсетеді алдыңызға. Осылай әкеліп қоя бересіздер. Потом тоже слойға барып, осыны дублировать етіп, артқа келіп, келесі макеттердің, келесі кружоктардың, маникюрлардың үстіне автоматически қоя бересіздер. Ол тамақ болсын, мейлі менюда да мысалы тамақтардың суреттері тұрады, сол сияқты осылардың барлығына әкеліп қоя бересіздер кезекпе кезек. Размерлерін бірдей, яқта 18, кішкене үлкейтіп кішірейтіп, егер де келмей жатса, онда осылай
қарап жасайсыздар. Тоже дублировать етіп, уж келесісін тартып әкеліп қоя бересіздер. Так. Дубликат. Осылай барлық фотоның сыртына қойып шығамыз. Нәтижемен осылай астыға тартып, мына домалақтың размерімен бірдей қылып қоямыз. Кішкене келмесе размерін кішірейтіп. Так болды, барлығына қойып шықтық. Енді тағы да график бөліміндегі базалық осы рамкалардың ішінен должноердің овальный біреуін таңдап аламыз. Бұлардың барлығы тегін. Мына фри дегеннен бәрі тегін. Осы артты полностью іші боялған түрін таңдасаңыздар болады, немесе боялмаған сырты жоғарыған 2000 теңгені қоршап қойдым, сол сияқтыны әкеп қойсаңыздар болады. Тоже дублировать етесіздер де слойға барып. Мына жақтан базалық шейпстан қайтадан көрсетіп жатырмын. Мінекей, мынау тұр ғой. Осына әкеліп, осылай тартып екі жағын қатып размерін кішірейтіп, жаңағы бағаның үстін ерекшелейсіздер. Яғни домалақтап. Барлығын үстін басып, осылай слойға кіріп, дублировать, дубликат деп жасап, осылай астыға әкеліп тартып, соңына дейін қойып шығасыздар. Кішкене размерлерін дұрыстап келтіріп, осылай сары немен рамкамен біріктіріп әкеліп, осылай қойып шығасыздар. Дубликат. И болды. Вот осылай. Макетіміз дайын болған сияқты. Артық ештеңесі жоқ, барлығы жазылады, бағасы, фотосы, маникюрдің аты, WhatsApp номер, адрес. Енді бұл досын сақтап аламыз. Сейф дейміз, галереямызда сақталады. Назарларыңызға рахмет. Ұнаса лайк, комментарий жазып қалып кетіңіздер.